Басқа кафелерді білмеймін, бірақ дәл осы кафе біраздан бері тамақтарының бағасының арзандығымен келушілерді таң қалдыруда. Жай ғана таң қалдырып қоймай, бұл жолы кафе иесі бір жанға iPhone 17 Pro Max сыйламақшы. Шарты оп оңай: 14 990 теңге тұратын 4-5 адамға арналған хан палау немесе қазан кебабқа тапсырыс бересіз. Қараңыздаршы, хан палауы қандай екенін: 1 килограмм палау, 4 шашлык, яғни люля кебаб, қазы, бөдене жұмыртқасы, ащы бұрыш, палаудың еті. Керемет қой, иә? Қандай әдемі болып тұр! Ал енді мына қой етінен жасалған қазан кебабты қараңыз. Етінің жұмсақтығы сонша, сүйегінен ажырап жатыр ғой. Қасында қуырылып, сосын бұқтырылып піскен картошка, пияз, қияр, қызанақ бар. Отбасыңызбен, жақындарыңызбен, тіпті коллективіңізбен келсеңіз де керемет қой. Осында келіп жесеңіз де немесе тапсырыспен үйіңізге алдырсаңыздар да болады. Күндізгі 10-нан түнгі сағат 3-ке дейін жұмыс жасайды. Бақтарыңызды сынап көріңіздер. Кім біледі, мүмкін, араларыңызда бір жан iPhone 17 Pro Max-тың иесі болып қалуы мүмкін. Бұл кафе «Тәж плов» деп аталады. Әлихан Бөкейхан 6-да орналасқан. Қасында Президент кітапханасы, тоғызыншы емхана бар. iPhone 17 Pro Max-тан бөлек қосымша 20 мың теңге және 15 мың теңге сертификат ойнатады. Ұтыс 24 қазаннан 30 желтоқсанға дейін болады. Кешкі сағат 8-де осы кафеге келіп, осы ұтыстың куәгері болып қатыссаңыздар болады. Дәл осы видеоны жоғалтып алмас үшін сақтап алыңыз және астаналық таныстарыңызға жіберіп қойыңыздар.